Kalanı kögöldöndürüp men abattandırıp jumıstar da jalgasuuda. Oblıs ortalığının Malaysarı Batır köşesinde kuragan ağaçtardı kesuu jumıstarı jürgüzüldü. Bul maksatka büdjetten 240 milyon teңге bölüngön. Жаз мезгили кезинде коммуналдык кызматтар кең аукымда жумуш аткармак. Агачтар менен көгалдар өсүп жаткан гүлдөрдү суарат, арам шөптөрдү жылат. Ону менен коса өсүп кеткен агачтарды кесип көрүктөндүрөт. Ұйымдастырылып жаткан иш-чаралардын барлыгы жасыл корду күтүү бағдарламасы шеңберинде жүргүзүлөт. Данный вид работы у нас будет проводиться по основным улицам. Осы сынды жұмыстар шаһарымыздың басты көшелерінде жүргізіледі. Нақты айтатын болсақ, Назарбаев даңғылы, Қамзин, Ломов, Естай, Торайғыров, Сәтбаев, Лермонтов көшелерінде қиылады. Оған қоса сквер мен саябақтарда жүргізіледі. Бұл жұмыстарды екі мердігер ұйым атқарады. Сәтбаев, Лермонтов и так далее. Бұл жұмыстар қаланың негізгі көшелерінде өтеді. Жауапты мамандар күн сайын мониторинг жүргізіп, бұталардың пішінін бақылайды. Данный вид работы. Осы жұмыстарды атқаруға бюджеттен 240 миллион теңге бөлінді. Қаланы көгалдандыру жұмыстары қазан айының соңына дейін жүргізілетін болады. Абаттандыру жұмыстарын 30-40 адам атқарады. Ал ағаш пен гүлзарлар аптасына екі рет түнгі уақытта суарылады. Айгерім Тоқпанқызы, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.